Стамбулда өткен Ислам ынтымақтастық ұйымның кезектен тыс саммитінің қорытындысы жарияланды. Оған сәйкес ұйымға мүше мемлекеттер шығыс Иерусалимді Палестина астанасы деп мойындау туралы ортақ декларация қабылдады. Алқалы жиынның нәтижелерін түйіндеген Түркия президенті ақыштың таяу шығыс аймағындағы саясатын қатаң сынап, оның араб Израиль бейбітшілік үдерістегі рөлін жоққа шығарды. Естеріңізге саламыз, Ислам ынтымақтастық ұйымының Стамбулдағы кезектен тыс саммитіне 49 елдің мемлекет басшылары үкімет жетекшілер мен лауазымды тұлғалар жиналды. Ал еліміздің атынан бұл жиынға сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев пен сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов қатысты. Артык Израиль Филистин арасында осыдан соң Америка Израиль Палестина арасында арағайындық жасай алмайды. Бұл үрдіс осы жерде аяқталды. Ал арағайындық рөлді кім атқаруы мүмкін? Ислам ынтымақтастық ұйымының аясында оны қарастыруымыз тиіс. Ұйымның бүгінгі саммитінде ақштың арандатушылық әрекеті әшкере болды. Бұл қателікті терістеу ешкімге пайда бермейді. Біз бүгін Иерусалимді Палестинаның астанасы ретінде жариялап, тарихи шешім қабылдадық.